Бұл кім келді? Анашым есікті бейтаныс адамға ашпа дейді. Не істесем болады? А, домофон камерасынан қарай аламын. Мен пицца алып келдім. Мен ашпаймын. Бұл сенің анаң. Мен ашпаймын. Бұл мен маймыл. Жоғары қарай көтере сал, есік ашылады. Мен саған сыйлық алып келдім. Балақай, бейтаныс адамдар келсе, өзің есікті ашпа. Ата-анаңды шақыра сал. Тартпалармен ойнауға болмайды. Үстелдің бұрыштардан байқа. Сәйкес кілтті тауып, тартпаларды жаба сал. Жарайсың. Дұрыс таптың. Жарайсың. Дұрыс таптың, жарайсың. Балақай, тартпалармен ойнауға болмайды. Үстелдің бұрыштарға басыңды ұрып алма. Жеуге жарамды тағамдарды тап, Кикиді тамақтандыр. Қарбыз, торт, печенье, нан. Жарайсың. Құлпынай мен заколка, апельсин мен қалам, батарея, доп. Осы заттарды жина. Балақай, мұқият бол. Кез келген заттарды жеуге болмайды. Ойыншықтарды жинамай қалдыруға болмайды. Тезірек жинап қой. Раскидывать. Скорее, хорошо их составь. Ойыншықтарды шкафқа қой. Ойнап болған соң, ойыншықтарды орнына қой. Ыстық нәрселерді ұстауға болмайды. Немен суытуға болады? Қарашы. Верни рычажок, чтобы вентилятор Тетігіні заработал. айналдыр. Вентиляторды қос. Кикиді тамақтандыр. Балақай, ыстық тамақты суытып ішу керек. Баспалдақтан ақырын түсіп, көтерілу керек. Кикиге көмектес. Жарайсың. Жарайсың. Шекені қақ. Таяныштан ұстап, ақырын түс. Балақай, баспалдақтан ақырын түс және көтеріл. Егер сынық болса, ата-анаға айт, олар жөндеп береді. Жуынатын бөлмеде жүгіруге болмайды. Заттарды орнына қой. Балақай, жуынатын бөлмеде жүгіруге болмайды, еден тайғақ болуы мүмкін. Кики, мен келдім. Мама.